Ассаламу алейкум баршаңызға. Бүгін біз Мысырдың ауылындамыз. Ауыл деп айтуға келмейді. Мысырда, мысал бізде, елде, Қазақстанда, ауылда жер үйлер болса, бұл жақта кәдімгі ауыл, ауданы бар ауыл, ауылда бірақ этаж үйлері барлығы. Мысырлықтар бүткіл үйлерді этаж үй салады, яғни бір этаж полный. Солардың үйлері болады. Қазір сіздерге көрсететін боламын толық ақпарат. Міне мысалы, мына үй біз тұрақтаған үйіміз. Көрдіңіз ба? Үлкен, өте үлкен үй. Мына кіріп жатырмыз. Бірінші үйге. Үлкен двор. Подъезі. Но бір кісінің, яғни осы этаждың барлығы бір қожайындікі. Иесі бір адам. Сосын бірінші этаж міндетті түрде гостевой, яғни қонақ, сізге қонақ келетін болса, ол қонағыңызда қысылмайды, сіз де қысылмайсыз, орамалсыз қалып қойдым ау, или неге бара алмаймын ау деп, или ол кісі де қысылмайды, орамалын шеше алмай, мысалы, бізге өте ыңғайлы, жақсы идея екен, негізі алатын. Сонында гостевой, жоғары жағында өздерінің үйі, қонақ бөлме, яғни келген қонағыңыз осында тұрақтайды. Мысырлықтардың маған ұнаған жағы, әр үйде осындай дұғалар, салауаттар, шахада жазылып тұрады осылай. Сол жағы маған қатты ұнады ше. Енді ішіне қатта кіреміз. Мынау гостевой, біздің тұрақтаған жеріміз. Мінекей, мынау гостевойы, яғни мысырлықтарда этаж үй ғой дейтін. Осы үйдің қожайыны келген қонақтарды осы бөлмеге кіргізеді. Яғни келген қонақ ешқандай қысылмай, өзінің үйіндегідей болып сезінеді, өз бөлмесінде демалып, жатын бөлмесі демалып, тыныға алады. Тамақ уақыты кезінде ер адамдар осы бөлмеге келеді, әйел адамдар жоғарғы бөлмеге, яғни сол шақырушы кісінің бөлмесіне қарай көтеріледі, үйіне қарай десем болады негізі. Бұл қонақтардың үйлері. Кешке қарай, мысалы, отырып өзің жолдасымен жатар алдын отырып әңгіме соғып тәтті жеуге осы әкет береді. Қауын, апельсин, өздерінің тәттілері, кунняфа деген, сосын ляш па, сондай деген аты. Сондай тәттілері, телевизор қарап демалып отырсам болады. Мынау уборный. Жүріп тұруыңа жақсы жағдай жасалынған. Енді жоғарда этажында сол бөлмеге барамыз. Жоғары этажында қожайынның, яғни осы үйдің иесінің үйі тұр. Көрдіңіздер, нелер жазылып қойды, обязательно салауат, дұға, үйге кіретін дұғалар жазып қояды. Мынау екінші этажы. Этаждағы көрініс. Жан жағын бәрі пальма, егістік, өте әдемі көрініс. Мынау сол осы үйдің егесінің өзінің үйі, мына жақ тоже салынып жатқан үй. Мына жақта біраз бөлме бар негізі. Бір 3 шатым бөлме бар, сосын холл бар, в общем, біраз үлкен бөлме. Мына жақта тоже салынып жатыр. Тоже үлкен етіп салынып жатыр екен. Жағы күшті не салған, балкон салып. Ертең балдар үйленген кезде, елі ағасына, туысқандарына, мысалы, біреуге үй керек болған кезде осы үйді салып, сосын ар жағында жоғарыдағы үйді салып, сөйтіп не істейді екен, беріледі екен. Жоғарғы этажы. Бұл этаж әлі салынбаған. Әлі салынып бітпеген. Яғни мысырлықтар өздері солай қойып қояды, салмай. Мысалы, бір баласы үйренетін болса, или туысқандары келетін болса, осы этажды көтере салады да, көтеріп салады. Бұл жақта да ауыл шаруашылығы
мал асырайды, тауық асырайды, егін егеді. Тура біздің елдегі секілді, бірақ та үйлері биік орналасқан. Биік, яғни коттеджный етіп орналасқан үйлері. Бұл ғиш, яғни жерінбей қалған ғиштарды осы жерге әкеліп кептіреді. Содан кейін оны тауықтарына береді. Исраф болмайды, исрафшылыққа жол жоқ бұл жақта. Осылай кептіріп, оны кейін пайдаланып, яғни тауықтарға тамақ қылып береді. Ғиш, яғни бұлардың нандары. Бізде де елде де солай ғой. Әртүрлі нелер қалдық қалып жатса, тауықтарға, иттерге, мысықтарға беріледі. Сондай, бұларда да сондай қалыптасқан екен. Әдемі көрініс, ауылдың көрінісі деп айтпайсың, бірақ бұл жақта бұндай көрініске көздері үйренген. Мен әлі күнге таң қалудамын. Алладың сондай бір жаратылысы, сондай бір мінсіз жаратылысына. Машалла. Осымен біздің аралауымыз аяқталды. Келесі жүздескенше, иншалла, комментарий жазып, лайк басып, арнама тіркеліп кетіңіздер. Комментарийға жазып кетіңіздер, не тағы да не көргілеріңіз келеді, Мысыр жайлы не білгіңіз келеді, соны жаза кетіңіздер. Иншалла, оны да түсіруге тырысамыз.